Барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен Зимбабве және де Опси. Және бүгінгі бөлімде біз Суприм бір пәле бір пәле деген ойынды ойнаймыз. Короче, бұл ойында Опси екеуміз стикмандар боламыз және бір бірімізге қарсылас боламыз. Опси өзіне қару таңдамақшы, а мен таңдамаймын. Таңдамаймын, Опси. Ей. Сен де таңдама. Так, жерді таңдамайсың. Қысқартып айтқанда, қазір өздерің көресіңдер барлықтарын, иә, Опси? Иә. Міне, мен бармын, міне, мен ақ, қара, а Опси болса қара, жасыл. Қысқартып айтқанда, біз бір бірімізбен төбелесуіміз керек. Че, ауыса бердің ба? Ауыса бердік па? Иә. Ауыса бердік па, не? Ауыса бердік па, не? Кто действует тебе на нервы, а? Я, что ли? Да. Спасибо, ты меня спас. О, теперь нет. Міне, Опси мені жеңді. Опси сонда. Опси сонда такой: «Пока». Ну чё, аливидерчи. Ой. Нет, мен сенің бас киіміңе Hasta la vista, baby. Мен сенің бас киіміңе түстім ғой. Біздің дауысымыз естіліп тұрған шығар. Айбай, кеттік ал. Оп, давай. Қызық, Опси, кімнің дауысы жақсырақ естіледі деп ойлайсың? Музыканы ма ойындағы, әлде біздің дауысымызды? Біздікі. Мен Зато ойлаймын. Мына кісі дайын. Мына кісі, ха-ха-ха. Масқара шутка екен. Маған неме жаман оружиелер түсіріп жатыр? Әділетсіздік. Маған да. Екеумізге де қалай түсіп? Кеш ал, кеш ал, кеш ал. Ой, Сенде дәп қазір перчатки вообще тіпті. Перчатка. Таныса. Бір біз бір видеомызға айтқандай, біз Геннадий Головкин сияқты. Иә, мен Геннадий Головкин. Ну, Сол Джеки күні Чан, айтқан. мынау, мынау Джеки Чан. Кет бар, Джеки Чан, Джеки Чан. Я тебе Ай, ай, ал өзің перчаткаларыңды. Джеки Чан, Джеки Чан, мынау Джеки Чан. Кеш ал, Джеки Чан, көрсетейін мен саған Джеки Чан. Қазір сені драконмен өлтіріп. Машалла. Болды, дракон көтін айыр. Ау, мынау өтіп кетті. Ай, ой. Қазір. Все, бітті. Так, қаншада қанша? Опси екеуміз теңестік. Бірақ бұл уақытша ғана. Себебі мен перчатка түсті екен қолыма менің. Е? Е, сен неге дәу болып кеттің, ұятсыз? Ау, не жасыл түсті? Кстати, бұл ойын Бұл ойынның обновление стоит. Иә, негізінде ескі версиясын ойнаймыз деген біз. Көшіріп қарасақ, жанарып кетіпті. Сондықтан кішкене біз не істесек, қусақ, ренжімеңіздер. Біз бұны көп ойнамадық, а че, Опси? Сол екен. Опси екеуміз вообще ойнадық қой бірге когда-то. Ойнадық қой. Я ойнадық. Эта игра была максимально крутая. Ну, әрине, қазір де жаман емес, себебі мұнда түстерді ауыстыруға болады. Обновление. Екі түсті болуға болады. Иә, Опси? Яп. Жақсы емес па екі түсті болған? Мысалға, Опси көк, қызыл бол деген Опсиға, Опсиға жоқ. Опси сүйікті түсі болғысы келмейді. Мен сондаймын. Келмеймін. Улетай. Не улетай, дорогой. Кешіріңіздер, кешіріңіздер. Байқамай. Мынада төрт. Қазір, тоқтаңдар. Мынада Кішкене. төрт, менде екі. Біз сендерге уақыт беріп тұрғанда лайк басыңдар. Айтап. Лайк басу керек осындай контент үшін. Хе-хе-хе-хе. Ай, не істедің? Жібер мені, жібер. Пойыз келеді қазір, жібер мені. Өлем қазір мен. Ну все, енді сүтке бару керек. Бісміллә, не отыр? Неге мен сүтке жабысып қалдым? А, бұл бұрында да солай болған ба? Сүтке жабысып болатын ба еді? Е, Опси, бүкіт жасамашы. Мен сүтке астыға баруым керек. Так, сүтіге, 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 Там ты такой сүтіге, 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 сүтіге міну керек. Ты чё? А теперь астыға түсу керек. Ну все, бітті сен енді. Я, мен шыңғыра бастадым. Бұл новый мод десе. Бұл жаңа традиция біздің арнамызда. Шыңғыру деген. Бұл енді дәстүр сондай. Кешіріңіздер. Енді Опси немесе мен шыңғырып отырамыз. Қосай ма? Жоқ, одан да қатты. На саған! Мен де пойыз басып кетеді қазір. Асықпа, брат. Асықпа, асықпа. Ойбай, мен сатысып кеттім ғой оружиемен. Асықпа деппін ғой. Асықпа, братан, асықпа. Асыққан шайтан емессің. Ай. Айттым ғой асықпа деп. Асықпа деді ғой саған. Құлайсың. Тимей қалды. А вот менікі тие. Все, барлығы нормально. Қорықпаңдар. Менімен бәрі нормально. Просто қорқып кеттім да. Страшно было. Страшно, очень страшно. Не Мне знаю, что это такое. Негізінде біртүрлі бұл, я не айтайын дедім. Не айтқың келді? А, түп. Короче, біз видеоларды аз түсірген үшін кешіріңіздер, просто біз Уақытымыз болмады. Иә, ну мен түсінемін, қазір жаз екен там, не знаю. Мен білмеймін бұл видеоны қашан жүктейтінімді, бірақ біз түсіріп жатқанда жаз, иә, Бибі? Иә. Мен қалдым, короче. Қалдым, все уже. Мойындайсың ба? Иә. Ой, түсіп кетемін. Қысқаша айтқанда, сендерге уақыт, қазір жаз уақыт емес. Егер сен біздің арнамызға жазылмасаң, жазыл, иә. Опси, бітті, бітті, өлдің. Е, в смысле өлдім мен саған? Өзің ойлаған. Не, не, не. Не, не, пока, дес дес. Сам ты такой дес дес. Неге саған бәрібір менің драконыма? Өйткені маған. Қал сонда. Келші, ол өзің пистолет. Ай. Алыстан да всё. ақты көздей аламын мен. Мен жақын тұрмын ғой. Ах, ях, ях, ях. Ой, кешіріңіздер, мен просто қуанып кеттім да. Маған идеально уже түсіп жатыр. Хоть бір рет. Хоть бір рет. Үш рет десей. Үш рет. Біз, короче, 15 очкоға дейін бір бірімізге қарма қарсы ойнаймыз, одан кейін бірге топ болып ойнаймыз, иә, общий. Я. Астыға, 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 астыға деген. Вот, вот. Вот мен зымданғанын көрдің ба? Ну, сендер біліп тұрсыңдар кім жеңетінін. Қысқартып айтқанда, комментарийға жазыңдар, кім жеңеді деп ойлайсыңдар. Одан кейін видеоға қараңдар кім жеңетінін. Сендер дұрыс айттыңдар, а дұрыс айтпадыңдар ма? Кстати, бұл видеода егер біз бір лайк жинасақ десе, бір лайк, бір лайк жиналса, осы ойын тағы да ойнаймыз десе, бес лайк, бес лайк, жарайды, жарайды, бес, иә, опси. 10 000. В смысле он? 10 000. Біз жаңа ғана бастадық қой ютуб. Все, 10 000. 10 000 дедім ба, 10 000. Все. Все, 10 000 жиналмаса, мен кислый лимонад ішемін. Мен просто кактусты жеп жатпаймын. Тоқтаймын, кактус жейсің. Тоқта. Егер 10 000 лайк жиналатын болса, то тогда мен деген не істейді екенімді айтайын ба? Не істейсің? Сіздік ішесің ба? Жоқ. Мен сіздігімді ішесің ба? Жоқ. Мен айтайын ба? Астанаға кетіп қаламын просто. Видео түсірмеймін вообще. Рай, жылап. Ай, больно вообще. Так-то аяушылық қайда мысыққа? Вообще так-то мен мысықпын, мысықтарды сипау керек. Ай, аяғым. Мысықтығың қалмапсың. Мен өте жақсы мысықпын. Өз хозяиным ба? Қоятын. Сен хозяин емессің маған, так что иди в жопу. Көрдіңдер ма, қалай эпично жынды көрінді? Алдым, алдым, лақтырып соғып, бірақ батырдым ғой. Опси даже түсінбей қалды не болғанын. Че то осы видео жарты сағат болатын сияқты, ә, опси? Не. Опси, мен естуімше, біз видео түсіреміз ғой, Иә. сол кезде всегда сөйлеу керек, оқырмандарға қызық болу үшін. Біз не айтып жатқанымызды Иә. бла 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 бла. Көтіме кіріп қаласың ба? Ай, жынды ма мынау, не дейді? Көтіме кіріп қаласың ба? Деймін. Ондай айтпа, жынды. Айтамын. Балалар қарап жатыр бізді. Балалар, Қалай шығар? пока ты не дойдешься. На. Наха. На. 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 Же. Же. Немене? Көтіңізге. Аливидерчи. Аливидерчи. В смысле өл? Бәсе. Ух. Ух. Жә, тоқтаңдар, кішкене демалып алайық. Саусақтар ауырып қалды. Соны там өлдім мен. Так, мен айтқандай, мен ақ қарамын. Мысық бас. Ей, мысық бас киім бар. А мына жасыл қара ол Опси. Және басында бомбасында не бар басында? Дэдпулдың бас киімі ба, Человек Пауктың бас киімі? Мен Дэдпулмын, Дэдпулмын. Дэдпул? Дэдпулмын, Дэдпулмын. Дед? Дэдпулмын. Дэдпулсың ба? Дедпул? Дэдпулмын, иә. Дедпул? Иә, Дэдпулмын. Бисера дед. А, мен тірімін ба? Ей, не үлкен болып кеттің, а? Не, растишка жедің ба, не? Иә. Пока. Ылғи жедім. Біздің арамызға жазылдың ба, сосын дәу кеттің ба, ә? Иә, иә, иә. Ылғи. А! Опси соңында түсіп қала ма? А чё, неге сен ұшып кеттің өресі? Тоқташы, тоқташы, не болатынын көрейікші. Опси билеп жатыр. Солай ойлағам. Тимет! Тиді. Эй, вау, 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 тыныштал, ей, тыныштал, братан, братан, Тынышталмаймын ал. Тыныштал! Ылғи тынышталмаймын. Тынышталмаймын. Ылғи. Ылғи. Ой. О, рахмет, мені құтқарып қалдың, братан. От души спасибо. Только мені қазір өлтіресің. От души өлтіремін мен қазір. А, кет бар, от души рахмет айтпай кет. Жоқ! Яс. Ой. Ой, Мобизен бір жаққа кетіп қалды. Мен жақта тұра берсін жарайды. Немене Мобизенға тиісесің? Мен тиіскен жоқпын деп. Ол ешкімге тиіспей тұрды ғой. Біз сонымен түсіріп жатырмыз вообще Өйткені тіпті. ол бізге лайк басқан жоқ. Басталды. Кім лайк баспайды, сол лох дейсің ба? Жоқ деді. Щегол деді. А сендер мұрында, мұрынмен лайк баса аласыңдар ма, оқырмандар? Маған қызық. Мен баса аламын, сен ше? Мен де. А сен баса аласың ба ал? А? Баса аласың ба? Баса Көрейік алсаң, давай. дәлелдейік ал. Дәлелдеші ал. Ей, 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 ей! Мені құлатпа, жын. Құлатама. Ах, ё! Кей-ё, понял? Қанша очко? 11, иә? О, мен қазір жеңемін, 15 очкоға дейін ойнаймыз дедік, иә, Опси? Иә. А, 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 мен ұшып барамын, ұшып барамын. О, қандай дәмді. Мен растишка жеп қойған ей. Қатырып тастадым. Қатырма менің. Болды, мен дәм сен ес кетемін. Білесіңдер ме, сендер ағалармен төбелесетін балалар болушы еді ғой. Ағалармен Иә. төбелесетін. Сол сияқты боласың ғой сен, короче. Зрячкасың мен. Андай ағам сенімен төбелесіп жатыр. Жаль, что мен жеңіп қаламын. Или жоқ, в смысле? Жеңілесің. Аға жеңіп қалды. Блин, айттым ғой. One. Жеңілесің, қазақ. В смысле, ұятсыз, не дедің? Жеңілесің, қазақ дедім ал. На. Е, қытайсың деп айттың ба? Итере саласың, а? Дұрыс айтасың, итере саламын. Ах, ё! Өлдің. Болды. Кстати, Мобизен бар ғой, жаңа шеткі жақта тұрды ғой. Иә. Қазір менің жанымда тұр. Нә! Ау, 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 ау. Ой, бұл. Өзің өлтірдің ба? Иә. Опси өз өзін өлтірді. Рахмет. Новости. Зато мен жеңемін. Так, достар, сендер жазған шығарсыңдар, кім жеңетінін ойлайтындарыңды, иә? Қысқаша айтқанда, кім Зимбабве деді, сол дұрыс айтады. Мен жеңемін қазір. Понял, Опси? Мен жеңемін. Және бұл сен бұнымен ештеңе істей алмайсың, Опси. Ештеңе айтпайсың ба, Опси? Жоқ. А сен мен түсіндің келетін. Иә. Ой, қазір бір очко жинаймын, одан кейін болды. Бір кезде Опси резко мықты болып қалды дейсің ғой. Жоқ! Жоқ! Құтылайын депсің сен де бір. Ә, болды. Неге мен болды дегенде маған жаман ұрып түседі? Болды емес. Так, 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 так. Ау! Ау! Түсіп қойсай. Мен қазір жеңемін, Опси. Мен қазір жеңемін, Опси. Мен жеңдім. Все, давай. Қысқартып айтқанда, достар, сендер көріп тұрғандай, мына кісі мен көрсетіп тұрмын ғой өзім. Мына кісі Зимбабве деген жеңді. А ана жерде бір кісі суда батып жатыр. Таныс болыңыздар, Опси. Суда күн сайын батады. Иә, мен суды жақсы көремін ғой. Қысқаша айтқанда, енді мында бұл ойын, короче, аты Supreme Duelist Stickman. Және мында ең астында Survival деген нәрсе бар. Ол выживание сияқты. Короче, оружие таңдама. Это мобиземімізді алады. Ультаға қой. Так. Мен таңдаймын бумерангты. Сен ше, не таңдайсың? Ең қызық, ең қызығы, сендер байқағандай, Опси екеуміз бір неден ойнап жатырмыз, соткадан. Опа, все. Ол не деген сөз, Опси? Все, бірге ойнап. Соны танимын. Достар, қысқартып айтқанда, бізде кішігірім үзіліс болып жатыр, сондықтан да пока ойнап айтамын, ойнап айтамын. Пока емес, қазір кішкенеден кейін видеоны уақытша тоқтатып, тез келеміз. Сендер үшін ол бір секунд сияқты болады. А жоқ, бастаймыз ба? Иә. Қысқартып айтқанда, достар, маған неге лақтырасың? Перерыв болды бізде. Иә, перерыв. Сендер үшін, әрине, бұл бір секунд сияқты өткен шығар, но мен кішкене прервать еттім. Өлтір. Қысқартып айтқанда, бұл да сурвайвалда Опси екеуміз командамыз, иә, Опси? Және біз бірге не істейміз? Мен такоймын. Любойын қырып өтемін. Бүкіл сенің жанынан өтіп барады ғой. Хоп. Менің ойымша, сенің пайдаң жоқ сияқты дейші. Оружиемді ауыстырып аламын ғой деймін. Уже? Иә. О, жарайды. Біреу менің үстімнен өтіп жатыр. Күлесіп жатқаны. Ей, ты чё? А, иә, кешіріңіздер, кешіріңіздер, шатыс кеттік, шатыс кеттік. Так, қандай алуға болады маған? Посоветуй. Менің ойымша, так, мен опция, короче, таңдап көрсетіп жатырмын. Менің ойымша, саған не керек шығар? Мынау. Не дейсің ғой? Мен білемін. Жоқ. Менің самый ең күшті оружием мынау. Мен де ауыстырайын, опция ауыстырса. Әйтпесе әділсіз болады. Так, мен не таңдаймын? Иә, міне. Кеттік ал. Кеттік ал. Көрсетейін мен саған қалай ойнау керектігін бұны. Ой, солай ойлайсың ба? Мен көрсетемін қазір саған. Мен көрсетемін. Жоқ, мен. Жоқ, мен көрсетемін. Мен көрсетемін. Жоқ, мен көрсетемін. Мен ай! Білмей, мен уже біреуін ұрып тастадым. А, Міне. там не записано. Қысқартып айтқанда, опси, мында үстінде жазылып тұр. Неше Менің адам ғана үстімде, менің ғана. Неше адам өлтіргенбіз. Иә, опси? Үстіде. Неге мен үстідегілер? Неге мен үстіге міне алмаймын? Міне алмай тұрсың ба? Иә. Кешіріңіздер, кешіріңіздер. Ай, шыңғыр, шыңғырсақ, шыңғыр. Е, ана жақта біреу тұр ғой. О, болды, айтып тастадым. Біз бірімізден алыс кетпеуіміз керек, опси. Түсінікті. Ой, А? блядь, жанынан өтіп кеттім ғой. Жаман? Жанынан. Ай, блядь. Чё? Ей, Ал, блядь. Эй, не. А! А, все нормально. Бәрі нормально, қорықпаңдар. Мен үшін. Сен кім ойлап отыр? А! Спасибо. Рахмет. Ой, неге бір-бірден шықпайсыңдар? Соны айттым. Кеттік, ана жаққа барайықшы, ана жаққа барайықшы. Тез, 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 тез. Тез, тез, ана жаққа, ана жаққа, ана жаққа. Давай, давай, үстімен тезірек жетеміз. Жоқ, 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 астымен, астымен. Андай мінетін нәрселер көп үстіне. Мен келдім, міне. Мен де. Так, мен сүтке мініп кетемін пока. Уп. Так, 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 мен өліп жоқ. Давай, сен үстіге тығыл. Мен сені қорғаймын. Жоқ, сен қарасай, ойнай алмайды олай. Мен баруым керек обязательно. Мен өлдім. Жай, қайтадан бастайық, қайтадан бастайық, 57-ақ. қайтадан бастайық. 57-ақ. Бәлкім, біздің оружиеміз сай емес шығар. Солай шығар. Өлдің ба? А, в смысле? Кете бер. Хоппана. Мен разбираться етемін, көрдің бе? Мен, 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 мен. мен, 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 мен. Үп. Жүрсей! Міне, гигантты өлтіріп тастадым. Молодец. Міне. Только ол да бір удардан өлтірілді. Немен үстіге бара алмаймын? Өйткені мен барған жоқпын. А, бәсе. А, оружием зацепился. Иә, келермен ал. Мен осында тұра тұрайын, мен Человек-паукпын ғой. Өзің Человек-пауксың. Человек-паук, Человек-паук. У него жопа из рукой. Өтен қолынан. Оп, дайын. Бүкілінде мен қырып жатырмын, сен емес, ха-ха-ха. Солай ойлайсың ба? Иә. Ничего сен түспеймін пока. Өйткені мен гигантты өлтірдім. Міне, мен өлтірдім біреуін. Давай, кеттік. Опа. Ай, мен неге мында кетіп қалдым? Үстіге, давай, үстіге. Үстіге? Мен неге Окей. міне алмаймын ғой сен сияқты. Ой, блядь. Давай, ең бірінші сен мін, сосын барып мен мінемін. А, мен ұра тұр ғой мында. Сен анда мініп барасың, қорқақ. Тоже мне батыр. О, міне, мында үстінде дәу тұр. Ой. Мен ұрған несі мынау дәуің, ұятсыз ба? Ойбай, саған ғана жібердім дәуді. Рахмет. Саған дайындап қойдым ғой омлетті. Давай. Пока. Мінекші ғой. Қалай көп мыналар? Це в этом и суть десе. Иә, осыдан бүкіл де басталады. Че, қырт мынаны. Че? Мен, короче, бар ғой, кішкене бала Міне, кезімде давай. осыған ұқсас ойын ойнаған, бірақ та онда білесіз ба қалай болды? Қалай? Ода андай не бар ғой, стикмандар чисто ақ қара болды ма, сондай бір нәрсе болды ше, ойын аты есімде жоқ, бірақ та мынау да жаман емес. Е, Біз кеттіңдер. осында отырамыз ба? Иә. Гениально! Олар өз өздерін өлтіреді ғой. Мен қалай жатқанымды қарашы. Ой, блядь, анадан гиганттан екеу ғана жүр. Ойбай, үшеу ғой. А, тоқта, мен саған қарай келе жатырмын. Өлме, өлме, өл. Өліп қалдым. Тоқташы, менің кейіпкерім не істеп? Тоқташы, бәлкім, бізге сай оружие керек шығар. Сай? Как это сай? Типа. Ұқсас па? Иә, ұқсас біреуге. Что-то видео ұзақ болады. Иә, че-то мен өзімнің түрімді өзгертемін ғой деймін. Түріңді? Оларды мен де өзгертетін сияқтымын. Мә, мен неге ойланбадым? Бомба алуға болады ғой. Айтамын. Так, маған сай керек оружие. Так, бас киім, бас киім. Е, жа, мен осымен айырыламын ғой деймін. Қара болайық, сосын ақ болайық. Так, тоқта. Мен тек тут. Оппа. Красиво, да, Бекзат? А, міне, Бекзат өзі өзіне ұқсады. Сен человек пауксың ба? Так, всё. Опа. Опси, опси болды. Басымды қолға ұшты. Опси, опсиға. Мә, мені қарашы, опси, қандай әдемімін. Ақ қарамын. Какой я красивый. Ой, блин. Ей, жаман сөздер айтпа. Біз балалар қарап отыр. Хоп, мен. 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 Мен оны қолмен бір ұрғам. Сосын өліп қалды. Қалай қалай айырылып жатырмын. Мен мына жігітті. Әу! Шошып кеттім. Әу, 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 тыныштаңдар, тыныштаңдар. Оппана. Так, жүрсей мында, опси. Так. Екеу жүресің ғой көтеннен. Мен. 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 Мен, опси, мен. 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 Қара, мен. Көрдің бе, дәп қазір енді мен. Мен. Міне, қазір де мен. Мен А енді. вот қазір енді ең жаман удар болады. Міне. Міне. Вот дәуін енді мен, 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 мен. Мен, көрдің бе? Міне. Оп, мен. Мен, мен ғой. Мен ғой, мен ғой Мен найзаға ғой. жіберген. Сен ба не найза? Иә. Мен ғой. Ой, сен найзаға жібере алмайсың ғой. Міне, жібердім. Оппана, мен. Сразу екеуін қылдым. О, сошып болса атамды. Көрдің бе, басынан бір тарттым ғой. Так. Үстіден келе ма? Жоқ, астыдан келе. Аха, сенің ударыңа көнген жоқ. Оппана. Көніп жатсың ғой менің ударыма, нағыл дейсің маған. Көрдің бе? Не? Ақ қара. Мына қалай қалай билеп отқан, біреу ұшып бара жатыр, біреу жай қозғалады. А мен мында жата тұрамын. Оны тас тас еткізе қалсам болды. Хоп. Қорықпа, братан, өзім ақ бүкілін. Ну, лән. Түсінікті ма? Мен осында жатамын. Дайын бүкіл. Ей, итермейші. Итерем. Дайынмын мен. Итерем. Өйткені мен мықтымын. О, мен жаныма. Өлме, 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 Қалдым. өлме. Давай үстіге. Үстіге, үстіге. 100-ге енді келдік біз. 100, 100, 100. Ровно 100-ге келгенбіз. Давай үстіге, ей, үстіге деймін. А, үстіге мін, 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 мін. Жоқ, опсиді өлтірме, өлтірме, опси, опси, маған Мін, керек. давай үстіге. Опси өлсе, мен де өлем. Опси, мін. Мін. Мінді. Мін, опси. Сен де мін. Мен мінді. Көмектесін де. Көмектеспе, қалып онда, қал, қал, қал. Мен образно. Мен алыстан Мен образно айттым, образно. Мен деген алыстан ақ өлтіре аламын Тоқта, ғой. мен де өлетін сияқтымын. Давай болшы енді. Ой, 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 ой. Ай, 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 ай. А, тоқта, міне алмай жатырмын. Бітті, опси, мен өлдім. Сен әлі өлген жоқсың. Өлдім мен. Ой, блядь, мен өлдім. Өлдім, өлдім. Ал, достар, осыған бітіреміз ғой деймін, иә, опси? Иә. Видеоны қарағандарың үшін рахмет. Лайк басыңдар, біздің арнамызға жазылыңдар. Мен айламаймын. Қайдасың, ле? Мына, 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 мына. Опси әлі де жүріп бара жатыр. Как это? Міне, мен де тұрмын. Қазір, тоқтаңдаршы. Міне, мен ақ қара тұрмын ғой. Міне, қысқартып айт. Қазір, тоқтаңдаршы. Қысқартып айтқанда, видеоға лайк басыңдар, себебі біз қатты тырыстық. Опси. Иә. Опси боқтамауға тырысты. Өйткені бізді балалар қарауы мүмкін, Опси. На, Қалай Опси, мен подарок қалай саған. жонглировать, блядь. Опси. Опси, на саған подарок. Эй, блядь, кетші. Мен Опсиға подарок жіберіп жатырмын. На, шал. Маған бәрібір. А, жарайды, достар, видеоны қарағандарыңыз үшін рахмет. Мен айтқандай, и үшінші рет біздің арнамызға жазылыңыздар, өтінемін. Біз көп оқырмандар жинауға тырысамыз. Тырысып жатырмыз біз. Осы мен түсінбеймін, неге біздің видеоларда подписчиктер аз, лайктар аз? Біз тырысып жатырмыз ғой. Ой, аясыңдар бізді. Біздің қалай қиналып. Жарайды, видеоны қарағандарыңыз үшін рахмет. Мен Сау осы болыңдар. 10-рет айтқандай, сау болыңыздар. Сау бол. Аман болыңыздар. Давай.